Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Қостанай телеарнасының эфирінде бірінші студия хабары, бүгінгі оның жүргізушісі Айдын Шайкенов. Президент төрағалығымен өткен үкіметтің кеңейтілген отырысында биылғы жылға арналған іс-қимыл жоспары қаралды. Бұл тапсырмалар бұқараның әл-ауқатын арттыру мен кейбір салаларды қайта реформалау керектігін айқын аңғартты. Президент пәрменімен орындалған тапсырмалар қоғамдағы өзекті мәселелерді шешуге оң ықпал ететініне сенімдіміз, дейді қостанайлық қоғамдық пікір иелері. Құрметті көрермен, алдағы 30 минут барысында үкіметке жүктелген маңызды міндеттер төңірегінде сұхбаттасатын боламыз. Студиямыздың бүгінгі қонағы Төлеу Панияз, саясаттанушы. Төлеу мырза, студиямызға қош келдіңіз. Енді баршамызға белгілі, осы жуырда үкіметтің кеңейтілген отырысы өтті. Жалпы үкіметтің отырысында көтерілген мәселелер қоғамның көңілінен қаншалықты шыға білді деп ойлайсыз? Президент үкіметке тапсырма берді. Жаңағы бір ай көлемінде осы тапсырмаларды орындау керек. Тиісті міндеттерді жүктеді, нақты тапсырмалар берді. Бір ай енді үкіметте уақыт жоқ бүгін. Жанталасып жұмыс істеп жатыр. Иә, жұмыс істеу керек. Иә. Өйткені қордаланған әлеуметтік экономикалық проблемалар, басқа да проблемалар, мәселелер шаш етектен болып тұр. Енді мәселе осы көңілден қалай шықты халықтың. Мәселе сонда болып тұр. Бүкіл үкімет жанталасып жұмыс істеп жатыр дейік. Енді үкімет қандай шараларды бірінші қолға алып жатыр? Бірінші, үкімет жаңа бюрократиялық кедергілерді жоямыз. Қағаз бастылықты азайтамыз. Кабинеттік басқарудан тікелей халықпен тікелей жұмыс істеуге бар өңірлерге жүздесеміз, мәселелерді көзбен көреміз. Халықпен кері байланыс орнатуға көшеміз деді. Салалық құрылымдықты өзгерістер енгізіп жатыр. Квазимемлекеттік секторлардан бастап реформалауға көшті. Оның алғашқы жаңа Самұрық қазына болсын, басқа да квазимемлекеттік кәсіпорындар болсын, өзінің алғашқы жаңағы жоспарын жариялап та үлгерді. Президент үкімет алдында таныстырды. Иә, сол арқылы үкімет бұл мәселені шешу арқылы шыға ма, әлі тағы бір мәселе шығып тұр. Кадрлық өзгерістерді жаңа тағайындаулар арқылы бұл мәселені шеше ала ма? Осы екі бағытта жұмыс жасап жатыр. Басқа да бағыт бар, негізгі бағыттар, бірақ бұл екі бағыт сол мәселені түпкілікті шешіп бере ала ма? Соған бүгін жұрт күмәнмен қарап отыр. Себебі кешегі жағдайлардан кейін, қаңтар оқиғаларынан кейін, тағы оған дейінгі жағдайлардан кейін халықтың билікке деген сенімі мүлдем азайып кетті. Төмен деңгейіне жетті. Сараптаның қорытындысы көрсетіп отыр. Сол сенімді бүгін билік, атқарушы үкімет, яғни атқарушы билік қайтарып ала ма, мәселе көңілінен шыға ма, сол үшін не істеу керек болып тұр. Бұл ең бірінші үкіметтің жаңағы сөзіңізді айттыңыз, кеңейтілген отырысында бұл халықтың табысын арттыру мәселесі күн тәртібінде ең өзекті болып тұр. Және байлар мен кедейлер арасында алшақтықты қысқарту мәселесі болып тұр. Енді бұл мәселені қалай қысқартамыз? Түрлі кешенді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қандай салаларда өзгерістер жасау, қандай реформалар жасау керек? Жаңа барлығы да айтып жатыр. Менің пікірімше әлеуметтік экономикалық мына әлеуметтік саланы, әсіресе әлеуметтік қамтамасыз ету мәселесін, саланы, экономикалық саланы, соның модельдерін түбегейлі қайта өзгерту мәселесі күн тәртібінде тұр. Сол модельді өзгерту, мысалы төменгі жалақыны есептеуде, күнкөріс шегін белгілеуде, тұтыну корзинасын есептеуде осы жауыр болып 30 жыл бола айтып келе жатыр. Сол бұрынғы стандартпен есептеп келе жатыр. Сол бұрынғы мен жәрдемақыны, жалақыны тағайындап келе жатыр. Жаңа зейнетақыны тағайындап. Сондықтан жаңа модельдерді жасау керек. Түбегейлі өзгертуді. Президент қолданысқа енгізу керек. Президент трансформация туралы айтты. Трансформация дегеніміз не? Біз оған дейін модернизацияны айтып келдік қой қоғамда. Модернизацияны айтып келдік. Модернизация дегеніміз ол жаңағы дәстүрлі қоғамнан индустриалды қоғамға өту. Жаңғыру. Жалпы жаңғыру, әр салада жаңғыру, жаңа өзгерістерге бет бұру, жаңаша ойлау деп рухани жаңғыру мәселесін қозғатайын. Ал трансформация сәлі бұның жаңағы мағынасы өзгеше болып тұр. Ал трансформация негізінде саяси трансформация қоғамда көбірек айтылатын бұл енді ұғым, термин. Саяси трансформация ол саяси жүйені түбегейлі жаңа саяси институттар құру арқылы саяси билік жүйесін түбегейлі өзгерту, тек қана соның билік жүйесін өзгертеміз, соның құрылымдарын, бөлшектерін жаңа стандарттарға, жаңа сол уақыттың талабына сәйкес келетін жаңа құндылықтар мен нормаларға бейімдеу болып тұр. Заманмен санаса келе. Иә, сол болып, соған келіп тұрмыз. Ал енді қарап отырсаңыздар, байлар мен кедейлер арасындағы алшақтық
Жалпы мынау дүйнөзлүк банк деген бар. Дүйнөзлүк банк осы маселелерди кедейшілік деңгейін белгілеп отырат. Өзің мысалы басқа да мәліметтерге қараса болсаңыз, мынау деп ғылым жөнінде мына әлеуметтік саяси ғылымдардың өзінің жаңа теориясында да бар. Мына байлар мен кедейлер арасында қалшақтық 6-8 еседен асқан жағдайда қоғамды әлеуметтік тұрақсыздықты қалыптасуының алғышарттары пайда бола бастайды. Теңсіздік пайда бола бастайды, көрдіңіз бе? А біздегі енді әлеуметтік теңсіздік байлар мен кедейлер арасындағы алшақтық 6-8 дейміз, 60-тан 80 бе, 6-дан 60-тан 600-ден 800 бе, оны енді ол белгісіз енді. Бұл кешегі соны билік президент болсын ашық айтты ғой, ауырын жасырған жоқ. Ашық айтты, жаңа 162 адам бүкіл Қазақстанның барлық әл-ауқатының байлығының 162 адам иеленіп отыр. Міне, теңсіздік сонда қанша есе екендігімізді бағамдауға болады. Ал бұл халық содан нақты нәтиже күтіп отыр. Кешегі берілген тапсырмалардан үкіметтің халық режим ожидания, күту режимінде отыр, расын айтқан кезде. А билік тағы да мынау көлеңкеге кіріп кетпеу керек, ашық айту керек. Халықтармен, тұрғындармен ашық мәмілеге келіп конструктивті диалог орнату керек. Күтіп отыр, бүгін бәрі ашық болу керек, жария болу керек. Міне істеп жатқан жоспарлардың да, міне жалпы әлеуметтік бағдарламалар жөнінде, халықтың табысын арттыру жөнінде тағы 2 ай берді ғой, осы 2 ай сол арнайы бағдарлама дайындап жатырмыз. Бұл енді үлкен бір жаңалық болып жатыр. Сондықтан бұл трансформацияны біз қалай бағытта жүргіземіз, кешенді жүргізу керек болып тұр енді, расын айтқанда. Түсінікті. Трансформация төңірегінде түсіндік. Ал жалпы халықтың әлеуметтік әл-ауқатын арттыру енді кең тақырып қой. Осы ретте қай бағытқа ерекше көңіл бөліп отыр? Өзегі қайсы осының? Өзегі жаңа әлеуметтік экономикалық сала болып отыр ғой. Әлеуметтік модельді өзгерту керек, әлеуметтік қорғалу моделін өзгерту керек, экономикалық модельді өзгерту керек, экономиканың мамандандырылған салаларын қай бағытта біз жұмыс істейміз. Маманданған бізде моно өңірлер бар ғой, мысалы біз тек қана ол бір орталық қана емес қой. Мысалы бұған дейін Қазақстан экономикасының қызығын ірі қалалар, мегаполистер, Нұр-Сұлтан, Алматы сияқты мегаполистер ірі орталықтар көріп келді. А жалпы қарапайым жұртшылық ауылдағы ағайын экономиканың қызығын көріп отырған жоқ мысалы. Шағын шаһарларда мысалы үшін өзінің моноқалалар, бүгін 27 моноқала бар. Бүгін моноқалаларға деген жаңағы пилоттық жобалар, якорлық жобалар өзінің нәтижесін берген жоқ. Берген жоқ. Соны қайта қаралу керек. Бұның бәріне бюджетке салмақ түсіреді ғой. Енді бюджетті біз қайдан аламыз? Енді оның бәрін сұрасам, бюджетте уже жетіспей жатыр. Ұлттық қордан қаншама транш алып жатыр. Енді сондықтан салық саясатын қайта қарастыру керек, түбегейлі қарастыру керек. Анау прогрессивті салықты енгізу керек па? Бұл мәселеде қай сала, салық саласын өзгерту керек, әлеуметтік саланы өзгерту керек, көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл жерде мәселе кешенді болып тұр, түбегейлі трансформация кешенді болып тұр. Демек саяси салаларда реформалау, қайтадан реформалау. Енді ашықтық айтып отырмыз ғой. Ашықтық айтып отырмыз, енді жаңағы бар үкіметтің жұмысы ашық болу керек дейміз. Жаңағы парламенттің пәрменін күшейту керек шығар, жергілікті жердегі мәслихаттың пәрменін күшейту керек шығар, атқарушы биліктің есеп беруіндегі мәселелерін күшейту керек шығар деген сияқты мәселелер. Бұл тағы айналып келгенде тағы саяси реформаларға келіп тіреп тұр. Енді экономикалық реформалар жүргізіп президент айтты, жолдау, не, қыркүйекте жолдауды айтамын деді. Оған дейін менің пікірімше, оған дейін жұртшылықпен қызу талқылай шығармыз. Бұл мәселені ашық алаңда конструктив диалог арқылы әртүрлі деңгейде азаматтық қоғам өкілдерімен талдай шығармыз деп едік. Енді ол түсінді ақорда бұл мәселені. Бұл күтпейтін мәселе екен. Сондықтан президенттің баспасөз хатшысы жақында мәлімдеді ғой. Бұл саяси реформалардың алғашқы жаңағы бастамаларын, ұсыныстарын президент осы наурыз айының ортасында жариялады деді. Сондықтан ашықтық керек деп жатырмыз енді. Ол ашықтық тағы саяси реформалар ашықтығы жоқ қой. Көрдіңіз бе? Сондықтан саяси реформалар салада да үлкен өзгерістер күтіп тұр. Сондықтан сол мерзімді мынау наурызға қарай әкеліп отқанда, өйткені реформалар қолға алған саяси реформаларсыз жүрмейді. Бір бірін тартып отыр ғой, көрдіңіздер ме? Ашықтық мәселе саяси реформалардан келіп шығады ғой. Демек болашақта билік қоғамдық пікірге құлақ асатын болады, санасатын болады дейсіз ғой сіздің ойыңызша.
Түсінікті. Ең төменгі күнкөріс деңгейін көтеру азаматтар үшін, қоғамда аз қамтылған отбасылар, тұрмыс төмен отбасылар үшін қаншалықты қуанышты жағдай болды, оқиға болды деп ойлайсыз? Әрине, бұл жерде күнкөріс деңгейін төмендету мәселесі көп айтылып жатыр енді. Жаңа жауыр болды. 30 жылдан бері айтылып келе жатқан тақырып қой енді. Енді бұл қуаныш жағдай ғой, әрине, бұл күнкөріс деңгейін көтеру, жаңағы анау жалдап тұратын пәтерлерін, жаңағы табыс төмен белгілі бір санаттағы азаматтарды жарты 50% субсидиялау мәселесі үлкен жаңалық болып отыр. Бірақ осы анау әрине жиыны осы бір жыл бұрын, екі жылдай бұрын осы президент Тоқаев біздің халыққа жолдауында айтқан болатын. Соны үкімет тағы шегіндіріп, отставка еткен үкімет уақыт созып отыр. Әйтпесе соның әрине жиыны мәселесін халық уже сезіну керек еді. 50% үкімет субсидия. Соны кеше президент айтты ғой. Сондықтан кешегі үкімет қауқарсыз болды ғой. Енді отставка еткен үкімет білесіз. Ал енді бұл жаңа табыс деңгейі дегенде, бұл жерде күнкөріс деңгейі дегенде біз жалпы ішкі өнім мәселесінде біз анау шығыс Еуропа мемлекеттерімен тең дәрежеде болып отырмыз. 170-180 миллиард ішкі өнім табыс. Ал кедейшілік деңгейінде біз жаңағы африкалық елдермен тең болып қалып жатырмыз. Көрдіңіздер ме? Сондықтан бұл жерде не мәселе? Бізді жарға жыққан табыр нәрсе ол өтірік статистика болды. Формальды статистика. Оны кеше президент өзі мойындатты, иллюзия деді. Бәліміз дейсіз, бұл кеше не деді, 275 мың деді орташа жайлық. Бұл иллюзия деді, бұл қайдан шықты деді. Бұл мәселеде мынау ұлттық статистика агенттігі бюросы дейді әді қазір. Соның мынау қалай әдістермен, мынау әдіснамасын түгелі өзгерту керек шығар. Мынау меніңше ойлаймын енді бұл тәуелсіз бір мынау консалтингтік фирмалар, компаниялар бар ғой, өзі соларға беріп, соны өзі орташа жалақы өзі қанша өзі үшін мәнде халықтың жартысы 50 мыңнан аспайтын жалақы алады деді президент айтты ғой. Бұл өтірік емес қой, президент айтқан себебі. Сондықтан бұл күнкөріс деңгейінің мәселесінде мынау статистикалық мына бюроның түбегейлі жұмысына бір өзгерістер енгізу керек сияқты. Өйткені статистика агенті енді үкіметке бағынады ғой. Үкімет енді анау не портит статистику деп жаңа статистиканы көрдіңіздер ме, нақты үнемі бұрмаланып отырады, көрдіңіздер ме? Жалған ақпарат. Біз жалған жақсы дедік, табыс дедік, сөйтіп біз жақсы өмір сүріп жатырмыз деп жалған ақпарат пен формальный ақпарат міне керісінше болып шықты. Сондықтан осы статистикалық мынау жүйені, әдістемені оны эксперттер де айтып жатыр, мынау түбегейлі методологиясын өзгерту керек шығар мынау. Өйткені жаңағы белгілі әкімшілік қысымдар болады ғой бұған, енді үкіметтің қарамағындағы. Мүмкін ол тағы бір ұсыныстар бар, эксперттер айтып отыр, ұлттық статистика бюросын президентке бағынышты орган етіп құру керек шығар мүмкін деген мәселені айтып жатыр. Иә, анық біз картинаны көріп отырмыз, нақты бақыланып қадағаланып отыратын болу керек дейсіз. Әрине, түсінікті. Жалпы сауда саттықтағы тиімсіз делдалдықты тоқтататын кез келді дейді, сіздің пікіріңіз? Сауда саттықтағы делдалдар енді өндірістен шыққан тауар, жаңа мұнай өндірісінен шыққан өңдеу кәсіпорын, мұнай өңдеу өндірісінен шыққан бензин мынау жанар жағармай станциясына, біздің көлігімізге, сіздің көлігіңізге, жұрттың көлігіне тікелей жету керек та, сол дилерлерді алып тастау мәселесі. Ол шараларды үкіметтің енді анау кешенді ұсынатын бағдарламасынан көреміз. Алыпсатарлардың, иә, алыпсатарлар оның үстіне қосып міне бағаны қолдан инфляция жасап отырмыз. Инфляция ұлттық банк жаңа биыл 4-5% деңгейінде дедім, ашымен инфляция сол делдалдардың арқасында, алыпсатарлардың арқасында 10-12%, 15%-ға дейін көтеріліп кетіп жатыр. Көлік мәселесін қозғап кеттік қой, осы ретте утилизациялық алым бойынша барлық қаражат мемлекет есебінен түсетін болады. Бұл қаншалықты тиімді болмақ экономикаға? Енді жинау жаңа салым алым мәселесі көптен бері айтылса да соны қоғамда қозғалып пікір қызыл талқыланып жүр қазір. Иә, өте үлкен тақырыптың бірі болып тұр, үлкен бір көлемді тақырыптың бірі. Дегенмен сол халықтан жиналған алымның есебінен халыққа қайтадан жаңа 100 миллиард теңге бөлеміз деді жеңіл автокөлікті несиелеп халыққа беріп, сол халықтың ақшасын өзіне 4%-мен қайта беру, ол егер әділдік принцип тұрғысынан сол қаншалықты ақылға қонымды, соны терең әлде ақылау керек, азаматтық
ұйымдар, жаңа қоғам белсенділері бұл мәселелермен жалпы тіпті парламенттік тыңдау жасаса да мынау жаңа статистикалық мәліметтердің бұрмалауын айттық қой, соны тіпті бір парламенттік тыңдау жасаса да артық болмайтын сияқты. Мына өтел алым мәселесінде бұл өзін өзі сұранып тұрған тақырып. Енді ол жақсы, енді бір жағынан біздің автопромды да автоөндірісті де дамыту керек қой, оны да қолдау керек, сүймелдеу керек. Енді біз ең маңызды мәселе ол өтел алым принципиалды түрде соншамалы қысқарсын дейік, мүлдем азайсын дедік. Мәселе сол ауыл шаруашылық техникалары болсын, жеңіл көлік болсын, халық өзі алуына таңдау жасауы керек қой. Мемлекет соның алуына бөгет болмай, мына біз көлік паркін жаңартатын болсақ тұрғындардың, иә, соншама үстемақы немесе белгілі бір квази мемлекеттік секторлардың мүддесіне емес, халық мүддесіне қарай бұру мәселесі болып тұр, принципиалды мәселе бұл жерде. Осы отырыстың да негізгі өзегі мақсаты халықтың әл-ауқатын арттыру ғой. Түсінікті. Жалпы енді президент осы берген тапсырмалардың арасында мына атом энергетика станциясын құру туралы айтты. Өз сөзінде айтты, осы атом саласына келген кезде неге шенеуніктер жалтарады, неге пікір білдіруден қашқақтайды дейді. Осы ретте сіздің ойыңыз қандай? Атом энергетикасы яғни қоғам мекке жарылды, ол мәселе 14-ші, 13-ші жылдан бері көтеріліп келе жатыр атом энергия. Бұл мәселеде ең бірінші технологиялық жағынан бүгін әлемде қалай дамып келе жатыр екен, соның әлемдік тәжірибені зерттеп, ғылыми түрде, сараптамалық түрде жан жақты зерттеп, оған содан барып шешім қабылдау керек. Бірақ атом станциясы, мен оны оң бағалаймын. Ол дұрыс, керек бізге, арзан энергия керек, өйткені оның алғы шарттары бар ғой. Бізде атом энергия көзін жаңағы отынын өндіреміз, ана Өскемендегі заводтар әлемдегі ең ірі атом энергиясын өндіретін завод өндірістер болып табылады. Уранның қоры бізде жеткілікті. Енді біз кадр мәселесін шешу керек, сосын технология мәселесін шешу керек. Францияның технологиясын ба, әлде ақштың ба, Жапонияның технологиясын экосистемаға 50 жылдан кейін қалай әсер етеді, 100 жылдан кейін қалай әсер етеді, соны зерттеуіміз керек. Мысалы кейбір елдер Германия атом энергетикасын атом станцияларын жабуға көшті. Оны халықтың тығыздығы, ол жердегі энергия ресурстарын, немесе оған көп су керек, ондай әлеуеті шектеулі. А біздің ондай әлеует бар ғой, соны қолдап әлеуетті пайдалану керек. Бейбіт атом бізге керек. Ғылыми мақсаттағы атом реакторлар жұмыс істеп тұр деп кеше де айтып жатыр, жаңалықта бар енді. Бірақ оны сараптау керек, а бірақ атом станциялары жалпы керек бізге, керек. Экономикаға оң әсер етеді ме ол біздің? Өте үлкен әсер етеді. Атом энергиясы тіпті 3 есе ма 10 есеге дейін мүмкін арзан энергия аламыз. Ол дегеніміз кәсіпорындардың жаңа төлеуі, орта шағын бизнестің міне энергия көзін қаншама тұтынып тұр, оның жаңағы аяқтан тұруы үлкен әсер етеді. Ол бүкіл экономиканың жаңа энергия қауіпсіздік мәселесі, ол кешегі айтып жатқан энергия қауіпсіздік мәселесі, міне ол үлкен мәселелерді шешеді. Қоғам мүшелері көп айтып жүрген тақырыптан бірі жаңа Қазақстан құру. Осы ретте жаңа Қазақстанды құру үшін түсінікті әрі әділ мемлекеттік саясат жүргізу қаншалықты маңызды? Ашықтық, түсініктілік, шынайылық, ашықтық, жариялық. Жаңа Қазақстан, жаңа Қазақстан, біз жаңағы кешегі оқиғалардан кейін мүлдем басқаша билік көзқарас, билікке халықтың көзқарасы мүлдем басқаша қарай бастады. Қоғамның көзі басқа да мәселелерді мысалы көрді, анық көз жете бастады. Кешегі мысалы саяси ұйымдар тұрғысынан алсақ та, жаңа Қазақстан құруда мынау біз парламенттік фракциялар болсын, мәслихаттағы фракциялар болсын, партиялық фракциялар болсын, ашық талдау керек бұл жаңа Қазақстанда. Мәселен, ашық диалогқа көшу мәселесі. Жаңа Қазақстан ол бірден құрыла салмайды, ол талдау, табандылық, конструктивті бітімге келу мәселесінде. Мысалы кеше Маңғыстауда басталған бейбіт шерулерде мысалы саяси партиялар жоқ болды, билік партиясы расын айтқан кезде көрінбейді. Ал партияның негізгі мақсаты билік пен халық арасында конструктивті диалог, халықтың наразылығын билікке жеткізу еді. Ол рөлді атқара алған жоқ.
Расын айтқан кезде өздері де мойындап жатыр. Сондықтан жаңа Қазақстан депутаттығына топ құрылып жатыр. Жаңа Қазақстанымыз сол түбегейлі саяси трансформация жасалса, саяси реформаларды, президенттің реформаларынан енді уақыт көрсетер. Меніңше мынау мәселе митингілер туралы заңдарға кішкене өзгерістер енгізетін шығар, нақты мүмкіндік береді азаматтардың таңдауына. Сосын саяси партиялар, көптен бері келе жатқан саяси партиялар тіркеле алмай жүрген партиялар бар, экологиялық партиялар бар, жұмысшы партиялар тіркеле алмай келе жатыр. Әділет министрлігі тіркемейді, бюрократия кедергілер, тағысқа саяси қысымдар көрсетеді. Иә, ашық айту керек, бүгін оны президент ашық айтты. Сомкен сол партиялардың тіркелуінде қазір партия құрудың жаңа 20 мың мүшелік болса, енді мүмкін саны азаяды шығар. Мынау әкімдердің сайлау мәселесін, биліктің сайлау мәселесінде де бір нақты бір түбегейлі саяси шешімдерді ұсынады шығар президент. Сондықтан ал жаңа Қазақстан, енді айтатын, ол жаңа Қазақстан яғни саяси реформаласыз, саяси трансформациясыз саяси жаңа Қазақстан біз жасай алмаймыз. Сондықтан осы саяси блок мәселелері соған келіп тіреліп тұр. Экономикада, коррупциямен күресте, жаңа квазимемлекеттік секторлары болсын, қайсы болсын, халық пен азамат қоғам құру мәселесінде болсын. Сондықтан жаңа Қазақстан ол жаңа саяси трансформациялар арқылы ол жаңа Қазақстан болу керек. Президент тапсырған міндеттер мінсіз орындалып, бәрі іске асатын болса, жаңа Қазақстан құру мүмкіндігі бар дейсіз ғой. Түсінікті. Осы ретте бизнес саласында тілге тиек етті президент. Осы ретте кәсіпкерлікті қолдауға қандай тиімді тетіктерді ұсынды? Енді кәсіпкерлік дегеніміз енді бұл жерде орта тап болып тұр ғой мәселе, орта тапта. Бүгін мысалы жаңа президент кешегі отырыста да айтты ғой, 1 миллионға жуық адам 36 мың теңгемен күн көріп отыр. 36 мың, оның өзі бюджеттен шыққан жаңағы бюджеттің жәрдемақыларымен күн көріп отыр. Ар жағында 2,5 миллион, 3 миллионға жуық дейді кейбір деректермен. Мынау өзін өзін жұмыспен қамтамасыз азаматтар бар. Сонда қарасаңыздар, 4 миллион азаматтың күнкөріс деңгейі төмен болып отыр. Ол дегеніміз жаңа орта шағын бизнестің деңгейі төмен болып отыр. Мысалы әлемде 80-90% салықты орта және шағын бизнес береді. А бізде қанша беріп отыр? 50%-ға да жетпейді, 30%-ға да жетпей отыр. Бүгін орта шағын бизнестің салықтағы үлесі 30%-ға жетпей отыр. Көріңіздер ме? Сондықтан жаңағы мысалы орта тап, мысалы дамыған елдерде орта тап 80-90%-ға дейін құрайды. А бізде орта тап 30-40% құрай ма жоқ па? Тағы әртүрлі көзқарастар бар. Ал төменгі тап, қараңыздар, мен 30-40-50%-ға дейін. Ал орта тап 60%-дан асса қоғамды әлеуметтік, экономикалық, саяси тұрақтылық орнына алады. Ал жаңағы жоғарғы тап, жаңағы ауқатты топ, ол 5%-а, 10%-а, 15% аралығында болады. Біз осы межеге де жете алмаймыз. Сондықтан бизнесті қолдауда бұл жерде жаңағы тегін жаңағы кредиттер беру, яғни қайтарымсыз. Жаңағы 1-2 миллионға дейін, 400 МРП-ға дейін көтеру мәселесін айтып жатыр. Бұған дейін 200 айлық есептік көрсеткіш болса, енді осы үкімет кеңейтілген отырысынан кейін алғашқы нені, қайтарымсыз грантты 400 айлық есептік көрсеткішке дейін көбейтіп отыр. Қолдауға деймін. Қолдау. Енді анау Атамекен палатасында бір мобильдік қосымша жасап, 600-ден астам мемлекеттік қызметті шағын және орта бизнес. Сонымен қатар жаңа тіркелген кәсіпкерлер, жаңағы шаруашылықтар болсын, соның платформасында қызметті тегін ала алады. Мәселесі айтылып отыр. Үлкен қолдау енді. Сосын да жеңілдіктер, салдық жеңілдіктер. Атамекен жаңағы анау нені шағын бизнестің взностық жарнамаларын, несін жарналарын босатып жатыр. Өте шағын кәсіпорындардан. Бизнес қараңыз, бизнеске халық сұраныс жасайды ғой. Сол бизнестің товарын халық тұтынады. Халықтың әл-ауқаты артқан сайын бизнестен көп сұраныс көбейе бастайды. Бизнес жұмыс істейді, бизнес нақ көп жұмыс істесе, енді салық мемлекетке көбейеді. Салық мемлекетке көп түссе, енді қарапайым логика. Енді мемлекет билік әлеуметтік пакет бағдарламаларды қаржында көп бастайды. Халыққа жағдай жасайды, жеңілдіктер, субсидиялар тағы басқа мәселе. Сондықтан
Bu жерде жаңағы халық, бизнес және билік үшеуінің жаңағы өзінің қайтарымын болу керек қой, бұл қайтарым мультипликациялық қайтарым болу керек. Тізбек болу керек, иә, иә. Сондықтан ана біреуі тоқтап тұрса, екіншісі әсер ет, қауқарсыз болады. Сондықтан осыны іске қосу керек болып тұр мәселе, бизнестегі ең принципиалды мәселе. Жаңа өзіңіз айттыңыз, мобильдік қосымша жұмыс істейді деп, іске қосылады деп. Осы ретте ашықтық, жаңа шынайылық бәрі өзінің пайдасын берер мүмкін. Пайдасын берер жаңағы кейбір бюрократиялық кедергілер бар, иә, жаңағы мүмкін тексерулер бар шығар. Сол ретте жаңағы тікелей палатаға келеді де, немесе бұл мәселеде қалай шешемін мынау бизнес мәселесін. Батамекен өзінің жаңағы құқықтық алаңын ұсынады, экономикалық алаңын ұсынады, қолдауын ұсынады, мүмкін қаржылық қолдауын ұсынады шығар. Түрлі тиімді тетіктерін ұсынады. Ұсынады. Енді елдің экономикасын тежеп тұрған түйткілді мәселенің бірі ол жемқорлық. Сыбайлас жемқорлыққа жол бермеу мәселесінде қандай шараларды қолданған абзал деген. Енді бұл ашықтық, тағы да айтып отырғанбыз, ашықтық бұл енді саяси реформаларға тікелей тіреліп тұр, тағы да соған келіп тұрып тұр. Ашықтық мынау есеп беру, квазимемлекеттік сектор, кеше Самұрық қазынаның жұмысын барынша сынап жатыр ғой мемлекет басшысы. Ашықтық жоқ. Самұрық қазына қарасаңыз, жаңағы сыбайлас жемқорлықты айтатын болсақ, бұл мәселе қайдан туындайды? Мысалы сыйақылар, өте жоғары жалақылар. Жаңа бір елеулі бір қызмет үшін алып отыр, немесе ол квазимемлекеттік сектор халықтың мүддесін емес, қарапайым азаматтардың, ана үлкен буржуазияның мүддесін, ірі кәсіпорындардың мүддесіне қарай бұрылып кеткендігін аша. Сол міне бүгін халыққа да ұнап отырған жоқ, президентке де ұнап отыр. Оның не жаңағы сол бұрылып кеткен жерде не бар? Сыбайлас жемқорлық бар, тағы не? Ашықтық жоқ, көрдіңіздер. Сондықтан ашықтық болу, мына пандемия жағдайында тіпті шектеулер, бір өңірлерде бір әкімшілік институттарына кірудің өзі өте қиын болып тұр. Бір ақпарат алудың өзі доступно дейді, қолжетімді дейді, ашық мәнінде онда ақпарат жоқ, есептер жоқ, статистикалық мәліметтер ала алмайды халық, немесе бір ойын жеткізе алмайды бір ұйымдар арқылы ма, немесе сол анау халқыны құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасының принциптері өңірлерде болсын, жергілікті жерде болсын өзінің толыққанды жалғасын тапқан жоқ. Ол тағы жалғасын табатын болса, жаңағы коррупция мәселесі де ашық айтылады. Пандемия жағдайында коррупция тіпті көлеңке кіріп жаңағы нәтиже бермей жатыр ғой. Нәтиже жоқ. Мәселе нәтижелік, немесе бір аппараттың екінші аппаратқа көшіп бару, кадрлық ауысып дейді, мына жерде нәтиже шығармаған әкім, мына жерде нәтиже шығармаған министр келесі қызметке 3 жылдан кейін тағы ауысып кетеді. Мына жерде нәтиже жоқ, одан тағы бір қызметке ауысады. Міне ана жерде нәтиже шықпаған жерде не бар? Тағы да сыбайлас жемқорлық, ашықтық жоқ. Осының бәрін ашық болу керек. Азам ол үшін, ашықтық болу үшін сыбайлас жемқорлықты халық бақылауында ұстау үшін азамат қоғам дамуы керек. Азаматтық бақылау керек, қоғамдық бақылау керек. Қоғамдық бақылаудың тетіктері, механизмдері осал. Сыбайлас жемқорлықты жою мақсатында осы жаңа электронды портал, жаңа электронды үкіметтің қандай тиімді тұстары бар? Жақсы, цифрландыру мәселесі ғой. Мына кеше сатып алуды цифрландыру, цифрландыру, жалпы цифрландыру, ашықтық, қолжетімді болу, қызметтер қолжетімді болу. Ол жоқ, осы бірден бір тиімді жол цифрландыру ғой, адамдық факторды азайту. Адамдық факторды азайту. Сосын сатып алуды жаңа бір көзден емес, мемлекет сатып алды, бірнеше көздерден. Бұл енді бәсекелік тудырады ғой, немесе тендерде бәсекелік тудырады. Бәсекесі жоқ, баяғы сол кәсіпорын ұтып алады, баяғы сол кәсіпорын сол тендерді жеңіп алады. Көрдіңіздер ме? Көрдіңіздер ме? Сонда бұл тағы да ашықтыққа келіп тұр. Бұл өзгерістер енгізуге шығар, сыбайлас жемқорлық жөніндегі мынау біздегі заңнамаларды өзгеруші нормативтік негіздерге сүйенеді де, әкімшілік соған қарап отырады. Ал сол нормативтік нормаларымен стандарттерді енгізу керек шығар, өзгерту керек шығар. Қысқасы, сыбайлас жемқорлықтың салдарымен емес, оның алдын алу мәселесімен күресу керек. Базасымен. Төлен мырза, біздің студиямызға келіп маңызды ақпараттарыңызбен, ойыңызбен бөліскеніңізге көптен көп рахмет. Еңбегіңізге табыс тілейміз. Ардақты ағайын, бізге берген уақыт осымен өз мәресіне жетті. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.